Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейі ұлыстың ұлы күні қарсаңында ұлы даланың ұлттық дәстүрлері атты екінші халықаралық форумын өткізді. Форумға Ресей, Қырғызстан, Түркия елінен келген этнограф ғалымдар қатысып, Наурыз, көрісу, амал мерекелеріне қатысты ғылыми тұжырымдар жасады. Бұл іс-шараға жалпы Қазақстанның көптеген өңірлерінен 70-ден астам музей мамандары қатынасып отыр. Біз алғашқылардың бірі болып, мемлекет басшысының наурызнама іс-шарасын қолға алып, алғашқы күнгі көрісу күні амал мерекесінің ерекшелігін ғалымдардың зерттеулері негізінде насихаттауды бастап кеттік. Ғылыми форум барысында алғаш рет «Тәрбие басы тал бесік» атты этнографиялық көрме ашылды. Көрмеге Құба талдан, қайың және қарағайдан жасалған 15-ден астам бесік қойылып, бесікке бөлудің қыр-сыры түсіндірілді. Жалпы қазақ халқында бесікті көбінесе Құба талдан, қайыңнан, қарағайдан жасайды. Бұл біздің көшпелі өмір сүрген халқымыздың әрі-бері көшіп қону кезінде ыңғайлы жеңіл болу үшін жасалған нәрсе. Жалпы осы көрменің ең бірегей жаңағы жәдігері деп айтуға болады, ол тал бесік. Бірде бір шегені қолданбай жасалған. Бұл көрмеге қойылған ең көне бесіктің бірі, шебер Тілмембет Жолшыбектің туындысы, 1904 жылы оңтүстік Қазақстан өңірінде жасалған бесікке ұстаның балалары, немере, шөберелерге жатқан бір ғасырлық тарихы бар бесікте бас аяғы 26 бала бөленген. Көрменің негізгі жәдігерлері қатарында құштан жасалған түбек, шүмек сынды бесік жабдықтары қойылған. Бір қызығы, құштан жасалған бұйымдар 10-шы ғасырдан бері сақталып келеді. Түбек жөнінде айтып кететін болсақ, оның үстіңгі жағы біраз сынған болатын. Соны біз үстіңгі жағын келтіріп, жоқ жерін жаңағы гипспен дәнекерлеп, соны қалпына келтірдік. Қалпына келтірілген деген бұзылмау үшін сол акрилак сымаламызбен покрывать етеміз. Температурасы қорда 12-20 температура, ылғалдығы 60-65 ылғалдықта сақталады. Ғылыми форум аясында музейлер одағын құру қарары қабылданып, үйлестіру, ұйымдастыру жұмыстары талқыланды.